жасқа толған балаларға көруге рұқсат етілген фильм. Хабар агенттігінің тапсырысымен ұсынады. Құштар. Иә, Тұмар менде. Маған сеніңіз, біздің мұражайда әлі мұндай жәдігер болған емес. Иә, директор мырза. Бірінші рейспен ұшамын. Сау болыңыз. Жақсы ойнадығы. Бұдан да жақсы ойнаға болатын еді. Маған бір ұнады, тіпті кеткім келмей тұр. Кетуге тура келеді. Бұдан артық дайындалуға бәрі бір рұқсат етпейді. Ертең қайталаймыз ба? Әрине. Мара, біз өмірге жүресің бе? Жоқ, қыдырғым келіп тұр. Онда ертеңге дейін, Мара. Сен абайла. Мені білесің ғой. Білем, сол себепті алаңдаймын. Сау бол, досым. Бұтахан. Енді шашыңнан жем шидектің іші шығама? Яке, мен енді ханшайым секілді. Ах, ханшайымым менің. Енді ке, тезірек төсегіне барып жатты. Ертек айтып бересің бе? Әрен айтып берем. Бар, жүгір. Сәлем әке. Түрім жаман боп тұрған шығар. 12 мүшің сауыс әкелді. Ештен етпес. Олар гитараны тартып алғысы келді.
Шамалар жетпеген құқсайды ғой. Сен үреншімейсің бе? Жігіт екенсің балам. Өзіңі қымбатты не үшін күрестің. Ең бастыса, мына түріңді шешеңнің көрмегені жақсы болды. Оған бәрбір емес бе? Бәрбір ғой. Онда әңгімені ғой балам. Әрине, оның саған жаны ашиды. Бізді ойласа, осы үйде жүретін еді ғой. Жарайды. Барып. Жуында тамағыңды іш. Яке, қазір барам. Саған алған сыйлығым бар. Қандай деймісің? Кейін көрерсің. Жарайды. Қазір барам. Бетіңнен сүйдім. Айсұлу? Тимур? Күтпеген жерден кездестік қой. Иә, күтпеген кездесу болды. Әлі де баяғыдай әдемісің. Рахмет. Сен де жаман емес сияқтысың. Асығып тұрсың ба? Иә, рейске дайындалуым керек. Қайтадан ұшып жүргеніңді білген жоқпын. Кешір, мен кетейін. Менімен бір шынайы кофе ішуге уақыт табатын шығарсың. Қалай ойлайсың? Білмеймін. Екеуміздің айтатын әңгімелеріміз бар емес пе? Айтатынымыздың бәрін айттық қой. Ескі әңгімені қозғаудың қажетіне. Тындашы, Айсұлу, аяғы осылай біткеніне өкінемін. Мен олай ойламайым. Қош бол, Тимур. Енді менің басым бос. Асқар, қайырлы таң. Сен келген соң қайырлы таң болмайын деп тұр. Әлі сол баяғы қалпың. Ескі досыңы дөрік сөйлейсің. Сен менің досым емессің. Менен де отбасыңнан да аулақ жүр. Түсіндің бе? Отбасыңның несі қалды енді? Менің ісіме араласпа. Асқар, өзің білесің. Мен Аружанды баяғыдан жақсы көретінмін. Ол қазір сенімен тұра ма? Несі бар? Екеуің бір-біріңе әбден лайықсыңдар. Бәрін айтып болсаң, қысқаса, бізге Дана керек. Қайталыш. Дана енді біз өмірге болады. Біз солай шештік. Біліп қой, қаласаң, сені шырмай тастауыма болады. Мені қорықпақсың ба? О, не дегенің? Бұл жай достық ақылым ғой. Сен не істедің, ай? Тұмсығыңды бұздым ғой, деймін. Дәргерсің ғой, өзіңді білесің. Сен әлі қатты өкінесің. Бұған өкіне қоймаспын. Сұмырай. Қап. Оңнан солға ма? Әлде солдан оңға ма? Жанна деген стюардесса. Салам алейкум. Қалың қалай? Жаман емес. Оңнан солға ма, әлде солдан оңға ма? Не деп тұрсың сен? Тоқташы, түк есіме түспей тұр. Оңнан солға ма, әлде солдан оңға ма? Әлде солдан оңға ма? Нені айтып тұрсың сен? Қарамысық жолымды кесіп өтті. А, ұмытып қалыппын. Оңнан солға жүрсе, жақсылық па, әлде жамандық па? Арамға сенесің бе? Сен сенбейсің бе? Әрине сенбеймін. Оның бәрі сандырақ. Жүр онда сізден кейін. Жарайды. Не қылып тұрсың? Мен өтіп кеттім ғой. Бұл жақсылыққа болса ше. Сен өтіп кеттің демек, мені жамандық күтіп тұр. Мәс саған. Тыңдашы, бүгін үйден шыққаныңда бос шелек ұстаған еркек кездесті ме? Еркек пе?
кездеспеген сияқты, онда бәрі тамаша болады. Сенімсің бе? 100% сенімдімін. Сәлем. Сәлем. Неғып тұрсыңдар? Біз жай тұрған жоқпыз, кешікпектеп тұрмыз. Кешікпегендерім дұрыс. Иә. Зара ұрсады ғой. Иә, оның рас. Жүреміз бе? Жүрейік. Қалың қалай? Жақсы, өзіңді күше. Жаман емес. Бісмілла. Ей, мені күте тұрыңдар. Бәрі бір қалыпты. Демек, ұша беруге болама? Оны әзірше білмейм. Түсінбедім. Бәрі жақсы дедіңіз ғой. Ұшқыштарды дәрілік сараптамадан өткізу комиссиясының бас дәрігері олай деп есептемейді. Рұқсат па? Көріңіз. Пысық екен өзі. Онымен араз бедіңіз? Мұның қандай қатысы бар? Ұшыру комиссиясының басшысы сізді ұшуға жібергізбеуді өтінсе, демек қатысы болғаны? Қатысы бар, иә. Денім сап-сау екенін көріп тұрсыз ғой. Маған жоғарыдан бұйрық келді. Бұл сандырақ қой. Жаңа ғана тексердіңіз. Мен ұшақты басқара аламын. Мұндай жағдайда менің пікірімді есепке алмауы мүмкін. Өтінем сізден. Менің сау екенімді көрдіңіз ғой. Көрдім. Денің сау екенін көріп тұрмын. Ұшуға рұқсат етесіз бе? Сізге рұқсат бермеске амалым жоқ. Оған себеп те жоқ. Рұқсат берем. Рұқсат берем. Мен сізге қарыздармын. Сіз жолаушыларды аман-есен жеткізуге тиістісіз. Бұған кедергі болатын да себепті көріп тұрған жоқпын. Жоғарыдан келгенін бұйрықты қайтасыз. Менің кесірімнен басыңыз бәлеге қалмай ма? Өз жұмысымда адал орындасам, мен неге қорқам? Дұрыс айтасыз. Сәт сапар тілеймін. Келіңіз. Қал жағдайыңыз қалай? Әне, анадым. Қайсысы? Көзілдір киген кісі. Сенімдісің бе? Иә. Жоспардан ақта іске асырсақ. Бәрі ойдағыдай болады. Тұмар қанша тұрады? Екеуміздің қартайғанша қамсыз өмір сүруімізге әбден жетеді. Қызықтырып жібердің ғой. Ұшуға дайынсыз ба, капитан мырза? Дайын болмасам, бұл жерде отырмас едім. Кешіріңіз. Әңгімелесу үшін айта салған сөзім ғой. Әңгімелескіңіз келсе, диспетчерлермен сөйлесіңіз. Бұдан былай есімде болсын. Айтпақша, машинаңыз қалай? Тамаша. Сіз жақсы жөндепсіз. Мен жақсы еңбектендім. Рахмет айта салсаңыз да болатын еді ғой. Мені мақтасын деп тұрсыз ба? Солай сияқтымын ба? Аздап. Мен тек сіздің пікіріңізді білгім келді. Шыны мен пікірімді білгіңіз келе ме? Машинаңызда мұқият жөндедім. Ал сіз маған рахметті айтпадыңыз. Машинамды шатын қып жөндесеңіз таң қалатын едім. Сіз тек өз жұмысыңызды ғана атқардыңыз. Иә. Сәт сапар тілейм, капитан мырза. Сізге де екінші ұшқыш Сабитова. Рахмет.
Көңілгейін қалай, Мадина? Рахмет, Сара. Бәрі жақсы. Нұржан? А? Жолаушыларға барш. Арманға көмектес. Мен ойлап едім. Бар, Нұржан. Өзіміз істейміз. Жарайды. Мадина, сенімен сөйлесейін деп едім. Өткендегі оқиғаны айтқан келсе, оған алаңдама. Мен олай ойламайым. Жақсы, Зара, ал не айтайын деп едің? Мен қате істедім. Қызметке өткізу ойынын ұйымдастырмауым керек еді. Менің қандай қыз екенімді білгін келді ме? Енді білдім ғой. Ол тұмарды ішкі қалтасына тығады екен. Қолыңнан келе ме? Тіпті қиын емес. Не ішесіз? Шырым беріңізші. Жақсы. Маған су беріңіз. Әрине. Бере салыңызшы. Рахмет. Су? Рахмет. Нешесіздер, қыздар? Жоқ, рахмет. Нешесіз? Шай, кофе, шырын. Су беріңіз. Әрине. Алыңыз. Шай, кофе, шырын. Нешесіз? Рахмет, ештен ешпейм. Ал сізші, менің құрбым сізге бір өтініш жасағысы келді. Сізді тыңдап тұрмын. Онан басқа орынға отырғыз аласыз ба? Не болды? Білесіз бе, сізге өтініш жасауға қаттан ғайсызданып тұрмыз. Бірақ, не болды? Ана көзілдірікті кісінің жандағы жігітті көріп тұрсыз ба? Я-я. Соның осы орынға отырғанын қалайсыз ба? Ия, бізге көмектесесіз бе? Жақсы, көмектесейін. Азғана күтіңіз. Сөйтсеңіз, қатты риза болар едім. Жақсы, не ішесіз? Рахмет. Шай, кофе, шырын. Сен жолаушылардың орнын ауыстырдың ба? Ия, не үшін? Анағы жігітпен танысқысы келеді. Мен бастартылмадым. Тұмар? Тұмарым жоғалды. Тоқтай тұрыңыз. Тұмар, тұмарымды орлапты. Қандай тұмар? Тоқтаңызшы. Қазір. Қыздар, біз қиын жағдайға тап болдық. Аға, келіңіз. Не болды? Ұрлап алды. Ұрлады. Танышты алыңыз. Аға, абыржымаңыз. Қазір анықтаймыз. Бәрін дұрыстап айтыңызшы. Нені жоғалттыңыз? Тарихи құнды жәдігерді. Мен тек әжетханаға шығып едім. Жақсы, мұны кім істеуі мүмкін? Білмеймін. Әжетханаға барып қайтып келсем, жоқ. Тұра тұрыңыз, жайлап айтыңызшы, асықпаңыз. Жаныңызда отырған жігітке бірдеңе айтып кетіңіз. Айтыңызшы. Айттым, әрине. Мұндай жаңалықты қалай айтпай тұра аламын? Ол тұмар мұражайымыздың ең басты экспонаты болуы тиіс деді. Бекер айтқансыз. Бұл мен орнын ауыстырған қыз болуы мүмкін. Я сол қыз. Жо, ол қыз алмайды. Ол өте сүйкімді қыз екен. Тарихты жақсы біледі. Орны қалай табамыз? Бақылау керек. Ұры өзесін ұстап беру мүмкін. Бәрін салонға барыңдар. Жүріңіз. Қазір.
Табамыз, қорықпаңыз. Жүріңіз. Мияным шоғалды. Бұл мүмкін емес. Бойжеткен, не боп қалды? Менің амияным шоғалды. Жаңа ғана осында еді. Көмектесіңізші, амиянымды ұрлап алыпты. Бойжеткен, сабыр сақтаңыз. Тынышталыңызшы, жас жігіт. Орныңыздан тұрыңызшы. Мынау не? Сіздікі ме? Жоқ. Менікі демес. Сонда менің амияным қайда? Не болды? Не деп тұрғаныңызды түсінбедім. Жүріңіз. Бұл менің амияным. Жүріңіз ғане. Жүріңіз. Орныңызға барыңыз. Отырыңызшы. Бәрін өзіміз анықтаймыз. Мынау менің амияным ғой. Менікі қайда? Бойжеткен, біз бәрін анықтаймыз. Ант етейін, мұның қалтама қалай түскен білмеймін. Бұл жігіттің айтқаны шын сияқты. Бірақ айғақтар оның кінәлі екенін көрсетіп тұр ғой. Нұржан, полицияға хабарладың ба? Иә, олар әуежайда күтіп тұр. Ал керек болса, өтінем, маған сеніңіздерші, мен ұрлаған жоқпын. Мұны мен өзім сөйлесейін. Тұмарды қайда тықтың? Тыныш, тыныш, қайда? Оны мен алған жоқпын. Тұмарды саған ғана көрсеттім. Мойындаған не? Оны мен алған жоқпын. Аға, тынышталыңыз, орныңызға отырыңыз. Әуежайда полиция күтіп тұр. Ол тұмарыңызды міндетті түрде табады. Сіз түсінбей тұрсыз. Тұмарды таппасам бәрі құрайды. Мұражай үшін бұл орны толмас шығын. Өтінем, өз орныңызға барыңыз. Орныңызға барыңыз, аға. Ай-ай-ай, бүкіл айғақтар саған қарсы жігіт. Арман, Нұржан, біз сөйлесуіміз керек. Жақсы, жүріңдер. Орныңнан қозғалма. Мен ештен ұрлаған жоқпын. Сіз абыржып отырсыз ба? Әлде маған солай көрінді ме? Сізге солай көріне берсе, мен шындап абыржаймын. Бұны жай айтып отырған жоқпын. Сіз бір түрлі боп жүрсіз. Енді психолог болғыңыз келді ме? Сіздің досыңыз болғым келеді. Өкінішке орай, менің достарым жетеді. Меніңше олай емес сияқты. Сізге солай көрінген ғой. Өзіңіз біліңіз. Бірақ сөйлескіңіз келсе. Онда сізге айтармын. Ал қазір бағытты қадағалаңыз. Екінші ұшқыр Сәбитова. Ол жігіт ұрлауы мүмкін емес. Неге сонша сенімді сөйлесің? Тұмарды сол ұрлаған, кейін әмиянын алған. Бәрі сәйкес келіп тұр. Мәдина. Аса бағалы тұмарды ұрлаған ұры түкке тұрмайтын амиянға қызықпайды ғой. Соны түсінбейсіңдер ме? Мадина дұрыс айтады. Ол амиянды ұрлап қайтеді. Иә? Yeah? Мүмкін көзіне көрінгенде ұрлай беретін клептоман шығар. Кім біледі? Орындарын ауыстырған қыздар ұрлаған сияқты. Олар ана жігіт әдейі арандатқан ғой. Қалай дәлелдейміз? Біз детектив емеспіз, жай жол серіктеріміз ғой. Бір амалы бар. Бірақ біз тәуекел етуіміз керек. Дұрыс айтасың. Тәуекелсіз іс бітпейді. Қандай тәуекелге баратыныңды білсең ғана. Біз бәрін тәуекелге тігеміз. Онсыз болмайды. Менімен біргесіңдер ме, жоқ па? Осы сұрақты соңғы рет естігенімде соңы нашар аяқталып еді. Не істейсіңдер? А? Арман, Нұржан. Басқа малымыз жоқ болса, қосылам. Келсемін. Не істеуіміз керек? Алдымен есірткі күрес бөлімімен хабарласуымыз керек. Не?
Біз мұнда не істеп отырмыз? Қорықпаңдар. Қазір сендерге бәрін түсіндіреді. Маған осының бәрін ұнамай тұр. Сагатов Арман? Иә. Ержанов Нұржан? Иә. Султанова Мадина? Иә. Сіздерге есірткімен күрес бөлімінің қызметкерлерін жалған дабылмен шақыртты деген айтты қылады. Не? Әне, сендерге айттым ғой. Бірақ сіздердің көмектеріңізбен көптен бері іздеуде жүрген екі алаяқ қызды ұстадық. Сонда біз батыр болып шықтық па? Айттым ғой сендерге. Соған байланысты біздің бөлім сіздерге алғыс жариялайды. Капитанның өзі сіздерге мақтау қағаз табыс етеді. Құттықтаймын. Жігіттер, сіздер болмағанда мың да бір рахмет. Жоспарымыз іске асты. Мәдинаның арқасы ғой. Бұл бәріміздің еңбегіміз. Жалғыз өзім істей алмас едім. Бәріңнің арқаңда тарихи құнды жәдігер аман қалды. Сіздерге айтайын, ол өте құнды дүние. Иә. Тыңдаш, Нұржан, сенің қандай құндылықтарың бар? Құндылықтар? Тарихи ма? Тарихи болу шарт емес. Мысалы, өмірлік құндылықтар. Меніңше, өмірдегі ең басты құндылық отбасы. Өзіңде қандай құндылық бар? Менде ме? Менде аспан бар. Нұржан, аспан. Ой, Нұржан, сәлем. Ассалаумағалейкум. Амансыңдар ма? Қалдарың қалай? Тамаша. Қайда барасыңдар? Кеңсеге? Өзіңші? Ауысымнан шығып үйіме демалуға барам. Айтпақша, сенің әкең келді. Әкем? Иә. Ол сенің аты жөніңді айтты. Өзін сенің әкеңмін деп таныстырды. Не болды? Бірдеңе болып қалды ма? Бозарып кеттің ғой. Жоқ, бәрі дұрыс. Жарайды, сау болыңдар. Нұржан? Нұржан? А? Не болды саған? Бұл мүмкін емес. Не мүмкін емес? Маған әкемнің келуі мүмкін емес. Түсінбедім. Қалайша? Онда тұрған не бар, Нұржан? Не болушы еді? Менің әкем жоқ. Солай. Бесінші бөлімнің соңы. Начнем, как в сказке день.